Сәлеметсіздер ме, құрметті тыңдаушылар. Бүгін қаржы пәнінен 11-ші тақырып бағалы қағаздар нарығы тақырыбындағы дәріс оқимын. Жалпы бағалы қағаз дегеніміз не? Бұл мүлікті құқықтарды куәландыратын белгілі бір жазбалар мен басқа да белгілеулердің жиынтығы. Эмитенттің кім болғанына байланысты бағалы қағаздар төмендегідей үш түрге бөлінеді. Олар мемлекеттік, муниципиалды және корпоративтік бағалы қағаздар. Мемлекеттік бағалы қағаздар бұл Қазақстан Республикасының заң актілеріне мемлекеттік сыртқы және ішкі қарыздарын қайтару мақсатында шығарылған. Сонымен қатар бұл бағалы қағаздардың бұл түрі Қазақстан Республикасының ұлттық банк мемлекетімен эмитенттелетін бағалы қағаз болып табылады. Үкімет өз атынан бағалы қағаздардың бұл түрін шығара отырып, республикалық бюджеттің тапшылығын қарастыру мен инфляцияны болдырмау жағын қарастырады. Мемлекеттік бағалы қағаздар бұл ұлттық банк мекемесі осы айналымдағы ақша қаражаттарының қозғалысын реттеуді көздейді. Оның мынадай түрлері бар: мемлекеттік бағалы қағаз, ұлттық жинақ облигациясы, мемлекеттік қысқа мерзімді қазынашылық міндеттеме, МЕККАМ деп аталады, және мемлекеттік орта мерзімді қазынашылық міндеттеме, МЮОКАМ. Муниципалды бағалы қағаздар жергілікті бюджеттен эмиссияланатын жергілікті атқарушы органдар шешімімен шығарылады. Бағалы қағаздардың бұл түрін шығарудағы басты мақсат құрылыс, яғни ауруханалар салу үшін, балабақшалар мен мектептер, тұрғын үй, жолдардың жағдайын жақсарту және тағы басқадай аймақтың әлеуметтік мәселелерін шешу болып табылады. Корпоративтік бағалы қағаздар бұл кәсіпорындар мен ұйымдардың заң күшіне сүйене отырып, өзінің жарғылық капиталын қалыптастыруға немесе шаруашылық қызметін жүзеге асыру үшін шығарылатын бағалы қағаздарын айтады. Бағалы қағаздардың бұл түрін көп жағдайда акционерлік қоғамдар шығарып, және олар эмитент болып табылады. Бағалы қағаздардың жалпы екі түрі бар, екі топқа бөлуге болады. Бұл ақшалай бағалы қағаздар, капиталды бағалы қағаздар. Ақшалай бағалы қағаздар ақшаны қарызға алғандығын білдіреді. Бағалы қағаздардың бұл түріне вексельдерді, депозиттік және жинақ сертификаттарын жатқызуға болады. Жалпы ақшалай бағалы қағаздардан табыс бір рет қана алынады. Іс жүзінде ақшалай бағалы қағаздар қысқа мерзімді болып келеді, яғни бір жылға дейінгі уақыт аралығында қолданылады. Капиталды бағалы қағаздар кәсіпорындар мен ұйымдардың қорын құру немесе оны ұлғайтуға байланысты шығарылады. Акция мен облигация осы аталған бағалы қағаздың түріне жатқызылады. Өздерінен алынатын табысқа байланысты бағалы қағаздар мынадай екі топқа бөлінеді: қарыздық бағалы қағаздар және инвестициялық бағалы қағаздар. Қарыздық бағалы қағаздар бұл бағалы қағаздардың бұл түрі бойынша эмитент көрсетілген уақыт барысында белгіленген пайыз көлемінде процентімен тиісті қарыздарын өтеуге міндетті. Қарыздық бағалы қағаздарға облигацияның барлық түрлері, вексельдер және тағы басқа бағалы қағаздар жатқызылады. Инвестициялық бағалы қағаздар – бағалы қағаздың бұл түрі иемденуші активтің бір бөлігін иемденуге құқық береді. Бағалы қағаздардың бұл түріне жалпы акцияны жатқызуға болады. Бағалы қағаздарды шығарылу мақсатына қарай мынада екі түрге бөлінеді. Қорлы бағалы қағаздар. Мұндай бағалы қағаздар қор биржаларында айналысқа түседі және көп мөлшерде эмиссияланады. Бағалы қағаздардың бұл түріне акциялар және облигациялар жатқызылады. Саудалық бағалы қағаздар бұл бағалы қағаздың бұл түрі белгілі бір коммерциялық бағытпен сауда операциялары кезінде есеп айырысуға арналған. Нарықтағы айналымдағы ерекшеліктеріне қарай бағалы қағаздар мынадай екіге бөлінеді. Олар нарықтық бағалы қағаздар және нарықтық емес бағалы қағаздар.
нарықтық бағалы қағаздар бұл айналса еркін сатылады және сатып алынады. Нарықтық емес бұл аталған бағалы қағаздар қолдан қолға еркін жүрмейді. Яғни олар екінші айналымға түспейді.